Неге классикалық гитарада металдан жасалған струна қойу олмайды? Классикалық гитарада нейлон струналар тұрады, және біз әр струнан қондырған кезде бұл жерде тартып қоямыз. Әр струнаның, әр шектің өзіндік тартылу күші бар нәтижесі. Металдық струналар бұл нейлонға қарағанда тартылу күші өте жоғары болып келеді. Мысалға барлығын металға ауыстырсақ қазір, жалпы тартылу күші 50-55 кг-ны құрайды. Сондықтан бастапқыда классиканы зауытта жасаған кезде бұндай тартылу күшіне арнап жасамайды. Және гитараның мойны ішінде анкер жоқ. Анкер дегеніміз сол тартылу күшіне қарама-қарсы тартып тұратын гитараның ішкі бір құрылысы. Сонда да металды струна қоям деген адамдар не күту мүмкін? Астыңғы тиегі және гитараның корпусы мен мойны желімдеген жер шығып кету мүмкін. Және гитараның мойнының басы түбі сынып кету мүмкін. Және сонда да гитара аман қалып жатса, ол үлкен тартылыс күшінен уақыт өте келе гитараның мойны майысып, қайысып кететін болады. Егер қатты майысқан жағдайда ол өз қалпына қайтып келмейді. Одан кейін лақтарда ойықтар пайда болады. Ойлы қырлы болғаннан кейін таза дыбыстар бізде жоғалатын болады. Егер де тағы да қосатындарыңыз болса, пікірге жазып кетіңіздер, көрейік.